Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин іс сапармен оңтүстік Қазақстан облысында болды. Жұмысшылар және студент жастармен кездесуінде спикер елбасының биылғы жолдауындағы басым бағыттар жайлы кеңінен баяндады. Мәжіліс төрағасы сонымен қатар Нұр Отан партиясы облыстық филиалында азаматтарды жеке өтініштер бойынша қабылдады. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин алдымен Кентау қаласына барып, трансформатор зауытының жұмысшыларымен кездесті. Іргелі кәсіпорын жаңа технологияларды игеріп қана қоймай, жұмысшыларды қашықтан оқытып, мамандардың біліктілігін арттыруға баса көңіл бөліп келеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауын зауыт ұжымы ұзақ мерзімді дамудың басты тетігі деп қабылдайтындарын жеткізді. Елбасымыздың биылғы жолдауы өте бір басқаша жолдау. Жаңағы енді әрбір жолдауында біздің қазақ елін жаңағы бұна инновациялық жаңа жолдарға бағдарлама береді. Ал Нұр Отан партиясының ғимаратында өткен қоғамдық қабылдауда мүмкіндігі шектеулі жандардың мұң мұқтажы тыңдалды. Олардың тыныс тіршіліктерімен жақынырақ танысты. Елбасының қамқорлығының арқасында мүмкіндігі шектеулі жандарға көп көмек бөлініп жатыр. Өзім жұмыспен қамту орталығында жұмыс жасап жүрмін. Түсіпбай Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттерімен кездескен Нұрлан Нығматулин елбасы жолдауындағы инновация, білім беру жүйесін жетілдіру, жастарға патриоттық тәрбие беру мәселесі жөнінде ой өрбітті. Жоғарғы оқу орнын бітіруші түлектердің жұмысқа орналасуы мен жастар саясаты жөніндегі басым бағыттар оңтүстік жастарын қызықтырмай қоймады. Жолдауға қолдау білдірген жастар Мәңгілік ел жастар қозғалысы қоғамдық бірлестігін құрып отыр. Елбасының биылғы жолдауы бүкіл елімізге, халқымызға, соның ішінде оңтүстік Қазақстан облысына да ерекше серпін беруде. Онда айтылған әрбір міндет жаңа өндіріске, әлеуметтік жағдайды жақсартуға, жаңа табыстарға жол ашып отыр. Сондықтан бұл жолдауды орындауға әрбір азаматтың өз үлесін қосу үшін мүмкіндіктер өте зор. Осының барлығы біздің асыл мұратымыз, ұлы мақсатымыз Мәңгілік ел болу жолындағы нақты қадамдардың бірі. Оңтүстік Қазақстаннан Нұрлан Әлімбаев, Нұрлан Нұрбеков, ұлттық арна.